Оңтүстік Қазақстан облысының әкімі Жансейіт Түймебаев 2016 жылы 17 қарашада қаламызда арнайы жұмыс сапарымен болып, бірқатар туристік, әлеуметтік және кәсіпкерлік нысандардың жұмысымен танысқан болатын. Жылына 24 000 комплект жиһаз шығарады. Спальный гарнизон, шикізат материал бәрі в основном 80% Ресейден келеді. Қазір өзіміз шығарайын деп отырмыз оны. Нет, ДСП Россиядан аламыз, пленка Россиядан аламыз, ЛДСП-ні өзіміз шығарып отырмыз. Бағасы қандай шетелдік мебельдермен? Шетелдіңге қарағанда бағасы өте төмен. Спальный гарнитур, детский гарнитур, прихожка, сапасы жақсы. Өте жақсы, жақсы сапасы. Қазір күнде біз үлгіремей отырмыз. Мынасы магазиндарымызға жеткізуді үлгіремей отырмыз. 68 миллион несие алғанбыз Ритс максимумдан. Соны 12 станок Қытайдан әкеліп, мына станоктар бәрі жұмыс істеп жатыр. 37 адам жұмысқа қабылдадық. Кейін бүткіл жоба біткенде где-то 200 адам істейді. Жобасы где-то 250-300 миллион болды. Сапар барысында Түркістан қаласының батыс бөлігінде орналасқан индустриалды аймақтың жұмысымен танысып, онда өңір басшысы жиһаз шығаратын Grand Mix кәсіпорнының жұмысын көріп, бағасы төмен, сапасы жоғары жиһаз шығарушы кәсіпкердің жұмысына оң бағасын берген болатын. Және шығарылатын өнімді кеңінен насихаттап, облыстық, республикалық және халықаралық деңгейде өтетін кәсіпкерлік көрмелеріне қатыстыруды да жүктеген. Осыған сәйкес бүгінгі хабарымызды отандық өнім, қалалық жиһаз жасаушы цех Grand Mix-тің бір күндік тынысын арнаймыз. Әңгімемізді шикізат күйінен келетін ағаш ламинаттардан бастасақ. Арнай тапсырыспен Ресей, Беларусь елдерінен алынатын тақтайшалар ең бірінші осында келінеді. Онда бетіне сұранысқа қарай ламинат жапсырылып, қажетінше арнайы компьютерлік құрылғының көмегімен суреттер де бастырылып, содан кейін ғана қажетті орындарға жөнелтіледі. Мәселенің түп төркінінде осында. Әуелі шағын кәсібін өз үйінен бастап ашқан Сабыржан Исхақов көп еңбек пен тынымсыз тірліктің арқасында үлкен мүмкіндіктерге қол жеткізді. Содан болар, ауқымы да кеңейіп, дәл осы өнім түрлерін он облыстың сұранысын қанағаттандыруда. Онда қырқу, кесу, жабыстыру, тіпті тігіншілердің қызметі де осы жерде жасалынады. Күніне 60 чехол, яғни сыртқап тігіліп шығарылады. Бұдан дайын болған өнім осы жерде буылып, қайта түйіледі. Қазіргі таңда еліміз дамудың даңғыл жолына түсіп, онда орта және шағын бизнеске баса назар аударылуда. Осының арқасында отандық өнімге деген сұраныс артып, кәсіпкерлерге көмек көрсетіліп, өзімізде өндірілген өнімдер халық қуанышын арттыруда. Өзгелерден ұтылып, нарық заманында жұтылып кетпес үшін мемлекеттің бұл көмегі дамудың жаңа белесіне жол ашты. Өңіріміз бойынша кәсіпкерлер мемлекеттен көмек алып, өздері тұрып жатқан аймақтан өндіріс орындарын ашып, сол төңіректің азаматтарын жұмыспен қамтуда. Сөзімізге дәлел Grand Mix жиһаз жасаушы цехі. Бір ғана цехта 70-ге тарта қала азаматтарын жұмыспен қамтып отыр. Өздеріңіз көрген алғашқы ламинат жасау мен кесу, сызу, жабыстыру орнында да 60 адам жұмыс жасайды. Онда тек қана автоматты құрылғының күшімен ғана жұмыс жүргізіледі. Бір тақтайшадан бірнеше түрлі бұйымдарға қажетті ағаштар кесіліп шығарылады. Процесс негізінен мына жерден басталады. Біз дәл қазір Қытайдан келген алып аппарат, Нанкинг аппаратымен таныс болдық. Дәл қазір біз үлкен ағашты осы аппараттың ішіне арнайы компьютер құрылғысы арқылы енгіздік. Қазір сіздер өздеріңіз осы аппаратты қандай бөлікке бөліп шығарған ағаш кесімдерін көретін боласыздар.
Осылайша түрлі бөлікке бөлінген тақтайшалар сұранысқа қарай беріледі. Компьютердің кереметтілігі де сол артық шығын келтірмес үшін арнайы енгізілген карта арқылы жүзеге асады. Содан келіп бірі ою сызықтарына, енді бірі орындық беттеріне немесе шкаф жанының қызметіне жасалынады. Арнайы Қытай еліне тапсырыспен алынған бұл құрылғының аты Преза. Атқаратын қызметі тақтайшаның бетіне арнайы ою түрлерін ойып басып шығарады. Айта кетейік, сіз бен біздің үйдегі ас үй жабдықтары мен жатын бөлмелердегі орналасқан ұстауыш темірлер мен тұрбиналарда сондай ақ айнек беткейлері де осында жапсырылады. Түркістан қаласында үлкен жиһаз өнімдер шығару біздің үйден басталды. Шағын ғана кәсіпті үлкен тірлікке айналдыру оңай болмады. Тынбай ізденген еңбегіміздің арқасында осындай дәрежеге жеттік. Қазіргі таңда қуаттылығы өте жоғары. Қазір сол Қазақстанымыздың облысында біздің заттарымыз сатылып жатыр. Құда қаласа 2017 осы жылдан бастап тағы да 4 облысқа да жоспарлап отырып сол заттарымызды жеткізіп беру. Жылы біздер Алматы қаласында жылына болып өтетін Қазақстанда жасалған деген гран-при дипломын берді. Енді бұл жылы тағы да қатысайын деп отырмыз. Алтын сапаға ұсынып отырмыз. Дайын болған жабдық арнайы картон қағазбен бүктелініп, салмағы, түсі, ағаш атауы шығарылған күні көрсетіліп, түйіліп шығарылады. Жүктегіш кішкентай ғана көлікпен тиесілі орынға жөнелтіледі. Сырт көзге оңай көрінгенімен, барлығы есептеумен, мұқият дәлелдеумен жүзеге асатын дүние. Сіз көріп тамашалап отырған жиһаздар өзге немесе Алматы, Астана қалаларынан әкелінген жабдықтар емес. Сеніңізге әбден болады. Ол қалалар мен шетелдік өнімдерден бір де кем емес. Өздеріңізге ұсынған Grand Mix жиһаз цехының өнімдері. 60 түрлі жиһаз өнімдерін жасайтын отандық қалалық цех орнының біз көрсеткен дайын өнімдері міне осылар. Қалауыңызға қарай түсіне, түріне, көлеміне қарай арнайы тапсырыста бере аласыз. Ал мына үлгідегі жиһаздар стандартқа сәйкес жасалынған. Сатушының сөзіне сүйенсек, тұрақты тұтынушылары да өте көп. Қызығып, шынымен де өзіміздің қалада өндірілгеніне таң қалып жатады дейді. Әрине таң қалатын дүние. Берген тапсырысыңыз бір жетіде дайындалып, тіпті үйіңізге апарылып, сонымен қатар қалауыңызша құрылып та беріледі. Айта кету керек, алдағы уақытта аумағы 40 гектар болатын индустриалды аймақта құны 8868,5 миллион теңге болатын 14 ірі жоба орналастырылып, 720 жұмыс орны құрылады деп күтілуде.